сәлемдер. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде Өскемен жергілікті жекпе-жек сарайы санаулы минуттардан кейін Қазақстан чемпионатының ерлер арасындағы 4-ші турда кезекті ойынды ұлттық біріншіліктің кешімі 3-ші турдың жалпы турдың 3-ші ойын күні және кездесетін командалар қазірде өздерінің соңғы дайындықтарын аяқтауға жақын. Санаулы минуттар бұрын аяқталған кездесулердің нәтижесін сіздер жақсы білесіздер. Алтай осы кездесудің ғана емес, жалпы осы турдың қожайыны есебінде әрине бүгінгі ойында тек жеңіске ойнауға тырысады. Дегенмен бұл команданың қарсыласы да оңай қарсылас емес. Есіл спорт клубы Анатолий Паняшиннің жігіттерінің аяқ алысы қалай болар екен, мұны біз өз уақытында міндетті түрде сіздерге кеңінен әңгімелеп беруге тырысамыз. Сонымен Қазақстанның ұлттық лигасы қазірше көш басында келе жатқан командалармен осы ұжымның арасындағы көрсеткіштердің қалай болатындығын біз сіздерге міндетті түрде анықтап беруге тырысамыз. Сонымен ұлттық лиганың кезекті ойын күніндегі кезекті матч, бұл үшінші ойын күніндегі соңғы кездесу және кездесетін командалардың әлеуеті сіздерге белгілі. Алтай жаттықтыратын Игорь Никольченконың командасының алғашқы бестігі және либерасының жайы белгілі. Сондай ақ бүгін Есіл волейбол клубының ойыншылары да өз жанкүйерлерін жерге қаратпауға тырысады. Шартты тұрғыда бүгін Алтай қонақтар болып есептеледі. Дегенмен шартты тұрғыда қонақтар шын мәнінде де осы кездесудің ғана емес, тұтас турдың қожайындары екендігін білеміз. Биылғы Қазақстан лигасы сондай керемет жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қазақстандық ерлер командаларының осы жанкүйерлер арасында қазіргі танымалдылығы одан ары қарай артып келе жатыр. Бұған осы Қазспорт арнасында қомақты үлес қосқандығын білесіздер. Сіздер қатарынан 3-ші жыл біз ұлттық лиганың қыздар арасындағы және ерлер арасындағы ойындардың көрсетілімін ылғи да ұсынамыз. Арман Қалиев пен Айдос Ахметов бұл кездесуді бастауға дайын. Бізде сіздерге ұлттық лиганың 3-ші ойын күніндегі соңғы кездесу туралы әңгімені бастауға, әңгімелеп беруге кеңінен тарқатып баяндауға дайынбыз. Еще раз здравствуйте. Очередной прямой эфир на телеканале «Казспорт» и игра, от которой зависит, кто будет у нас по итогам на первом месте. Алматы, который вышел после уверенной победы сегодня, или Алтай, который к этой победе только стремится в поединке с Есилем. Вот на ваших экранах эти самые эмоциональные штуковины, то есть хлопанье по ладошкам и настройка на то, чтобы с первых минут начать здорово играть и в обороне, и в атаке. Понятно, что Алтай здесь фаворит. И понятно, что команда будет биться за 3 очка, чтобы нагнать Алматы. Ну а у Есиля по нашим данным, большое спасибо за это нашему редактору на месте, не все в порядке с составом, потому что некоторые игроки стали жертвой эпидемии гриппа. Поэтому кто-то играет сегодня с температурой, кто-то и вовсе не в состоянии выйти на площадку. Как, например, Мищенко и Радкевич. Так что у Есиля сегодня есть проблемы с этим. Ну а у Алтая, который в последний момент узнали о том, что у их соперников есть небольшие проблемки, видимо, это новость. Ну, конечно, понимать, что фаворит и так является Алтай, и плюс команда несколько ослаблена соперников, я думаю, что это все придаст дополнительной мотивации Алтаю, который, кстати, тут же ошибается с первых же секунд и дарит первое очко Есилю. Итак,
1-0. Пользу номинальных хозяев. И тут же очень здорово отвечают волейболисты Алтая. На ударной позиции оказался Юрий Зинько. Он, собственно, и сравнял счет. Аут. Тут же дарят мяч вновь команде Есиль. Волейболисты Алтая. 2-1. Что касается истории личных встреч, то две победы отпраздновал Алтай в рамках нынешнего сезона. В первом поединке со счетом, прошу прощения, по одной победе отпраздновала и та, и другая команда. В первом случае Есиль выиграл со счетом 3-1. Ну а затем в декабре Алтай, который искал свою игру и нашел ее, победил более чем уверенно 0-3. Так что счет личных встреч сегодня качнется или в одну, или в другую сторону. С каким счетом завершится, ну, однозначно сказать нельзя. Но понятно, что Алтай будет стремиться не доводить дело до 5 сетов, чтобы получить полновесные 3 очка и опередить Алматы, который сейчас опережает на 2 очка Алтай. 45 очков у команды из Южной столицы и 43 балла сейчас у Алтая, который идет вторым. Нужно доводить, даже здесь не доводить, а просто перебрасывать, потому что лишнее касание было бы в том случае, если бы доводили до удара. И в итоге мяч летит в аут. Арман Калиев это фиксирует. Да, на повторе четко видно, что аут был достаточно серьезный. Итак, ждем очередной подачи. Прекрасный выстрел. И здесь, да, вот это вот желание все-таки любыми средствами достать мяч привело к тому, что здесь уже готов был подстраховать как раз-таки Антонюк, но его опередил партнер, дезориентировал таким образом его, и уже момент был упущен, мяч плюхнулся в площадку. Скидка отличная. Игорь Шефер. 10 номер Есиля. Сыграл элегантно. Вот как раз в 6-ю зону неприкрытую и сбросил он мяч. Мяч в игре. Надо продолжать. Здорово. Двойной блок работает. Упомянутый мною Шефер и Шавинский. Вдвоем. На пару приносит очередной балл Есилю. Ну что, настрой у Есиля, по-моему, по крайней мере, на первую партию запредельный. Понятно, что на лидера настраиваться особо не нужно. Каждая игра против Алматы или против Алтая – это шанс проявить себя. Шанс улучшить свою игру, потому что только в играх с очень сильным соперником тот самый необходимый рост игроков происходит. Прекрасная подача. Волной атакуют. И все-таки скидка в итоге. Но касание игрока, по мнению Армана Калиева, было игрока соперников. Поэтому мяч в пользу Алтая. Продолжается атака, выстрел. Ну какая диагональ прекрасная была. 7-5, плюс 2 в пользу Алтая. И в одном балле от технического тайм-аута оказывается команда номинальных гостей.
Какой прекрасный выстрел вновь Василий Тупчий исполнил. Напомню, что диагональный из Украины, когда в хорошем настроении, когда ничто его не отвлекает, подает, ну, с потрясающей скоростью. И несколько раз он это продемонстрировал. Да, первая шестая зона, вот это куда обычно летит подача восьмого номера Алтая. Сонымен, бұл кездесудің алғашқа техникалық тайм-ауты аяқталды. Өскемендегі жекпе-жек сарайындағы өтіп жатқан ұлттық лиганың үшінші кіші турының үшінші ойын күніндегі соңғы кездесуі және есілдіктердің ұйымдастығындағы кезекті шабуыл аяқсыз қалды. Бұл жолы Алтайдың екінші және жетінші номердегі ойыншылары Әзет Базарқұлов пен Василий Донец өте сәтті тосқауға ябілді. Енді шабуылды арғарай өскемендіктер жалғастыра бермек. Атап айтар болсақ, Алтайдың 13 номердегі ойыншысы Иван Бородай бүгін шарты тұрғыда кездесу қожайындары олып есіл есептеледі. Дегенмен, біз шарты тұрғыда бұл жайтқа тек протокол тұрғысында ғана назар аударамыз. Ал ойын барысында жанкүйерлердің қолдау тұрғысында Алтайға бүгін жақтаушылар көбірек. Есеп 10-6, алда өскемендік команда. Және бұл команданың жетінші номердегі ойыншысы универсал Василий Донец. Ал бұл жолы қорғанысты қапы қалдырған петропавлдық Игорь Шафер ең басы өз әріптестерін аз кем серпілтуге шешім қабылдағандығы анық. Болмаса расында да өскемендіктердің бел алып кету ықтимал еді. Қазірше сол 2-3 ұпай айырмашылығындағы талас арғарай жалғасуда. Арғарай допты ойынға қосатын сол Шефердің өзі 10-шы номердегі шабуылшы допты ойынға қосты. Либера ойында және тосқауыл кезіндегі ойыншылардың сәл кешеуілдеп қалуы Алтайда айтарлықта қиын жағдайға алып келген еді. Дегенмен қазірше кездесу қожайындар салқынғандылықтарына жазар емес. Қандай қиын жағдайда да допты жерге түсер емес. Өте керемет шабуыл екінші деммен ұйымдастырылған. Және бұл алтайлықтардың қайтпас қайсарлықтардың бірден бір дәлелі болған шабуыл. Өздеріңіз қайталап көресіздер. Қандай керемет ұйымдастырылған шабуыл. Және Василий Донец. Бұл ұмтылысты сәтті аяқтады. Арғарай Әсет Базарқұлов сіздердің назарларыңызда. Допты ойынға қосқан өскемендік волейболшы Базарқұлов өз орнында. Қазақстан ұлттық біріншілігінің көшбасшы командасы бұл жолда блокты сәтті қоя білді. Ал петропавлдықтарға ендігі шабуыл кезінде, ендігі қорғаныс кезінде мейлінше ұқыптырақ ойнауға тырысу қажет. Трифонов өзінің әріптестеріне көмекке келе алған жоқ. Ал Әсет Базарқұлов ойынды ары қарай жалғастыра бермек. Кез келген ойын аймағынан бүгін Алтайдың шабуылы өз жемісін беруде. Дәл осы жолы Василий Тупчи. Және бұл ойыншының допты ұруына ешкім тосқауыл қоя алмайтындығы түсінікті ғой. Яғни дәл қазір уақытта өскемендіктер жайғана жүйелі шабуылдар ұйымдастырып қана алмай, өздерінің жаттығу кезіндегі қолданып көретін айла амалдардың барлығын нағыз тартысты ойын кезінде жүзеге асыруға мүмкіндік алып отыр. Және екінші техникалық тайм-аутты күтпестен жатып
Петропавлдықтар ойыншы алмастыруға белі байлаған екен. Міне матчқа тыңнан қосылған алғашқы ойыншыға тоқтала кетейік. Және бұл ойыншы бірінші кезекте өз әріптестерінің Аскен болса да, сәтсіздігіне мойымау үшін өз көмегін тигізуге тырыспақ. Есіл ойыншылар ұйымдасындағы керек шабуыл. Абузол сәтті тосқауыл. Әрине, ойыншыларға аскем серпіліс қажет мұндай жағдайда. Ал өскемендік волейболшылар арасында Сергей Куменюк. Екінші рет топты сәл бейгірек ұруға тырыспақ. Шамасы бұл жерде аут болуға дейіз. Жоқ, аут болмапты. Ойыншының қолы топқа тиді деп есептейді. Төреші. Төрешінің бұл айтқанымен келісуге болатын шығар. Және өскемендіктер екінші техникалық тайм-аут қарсаңында. Локаут. Тиісінше есеп онда 15. Ары қарайда біз таласты жалғастыра береміз. Ерисинконың ұрған добы тосқалдан серпілген. Әлейімді сұрған өскемендікте сол Зинконың қателесуіне алып келіп соқтырды. Және құрметті көрермендер, бұл кездесудегі екінші техникалық тайм-аут. Және біз бапкерлердің өз шәкірттеріне қандай кеңес беретініне құлақтап көрек. Және сөз қазір Петропавлдық бапкерде Анатолий Поняшин. Шахтер Москва верде. Ну, зал очень удобный, понимаешь? Здесь просто включи голову и не суетись. Все, ну, а, нормально идет. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Итак, достаточно серьезное преимущество у Алтая. Ну и как подобает лидеру. Сразу с места в карьер начала команда. Очко в пользу Есиля. 11-16 таким образом становится счет. Игорь Трифонов. Отличная подача. Вообще это интересно, но в стартовом составе Есиля сразу три Игоря вышло. Поэтому... большое скопление Игорев на квадратный метр получилось. Но это не уберегло Есиль от проигрыша первого отрезка, да и второго. Тоже я имею в виду про технический тайм-аут. И продолжают волейболисты Алтая. Нет, здесь не спасли. Все-таки мяч коснулся площадки. Сергей Гуменюк, кстати, здесь пытался страховать. Одной рукой вытянувшись в струнку. 12-17. А это аут. Сулейманов подавал, но в итоге перешло право подавать к Василию Тупчию, который тоже, кстати, ответил любезности на любезность. Мяч в аут отправил. Терень.
в этой ситуации пытался сыграть головой Игорь Шефер. Ну, у него не было других вариантов, но нельзя было ему мяча касаться. Нет, все-таки на повторе было видно, что пытался увернуться, потому что во время блока он коснулся мяча, соответственно, второй раз. Два, а ты прыгаешь на пасующего задней линии. Как это может быть? От тебя все идет, ты основной блокирующий. Ты им говоришь, что делать, и ты такую провалу люху делаешь. Анатолий Поняшин недоволен тем, как играет Игорь Шефер. Нормально-то. Ничего пока нормального нет. Мы ошибок делаем много. Четыре подачи не подали. Вот это все идет. Вы сейчас это вот уберите. Давай. Абсолютно по делу тренер Есиля высказал, что делают не так. Да, и с подачей не очень хорошо, и с блоком. Отсюда и результат. Результат в пользу Алтая. Еще раз я напомню, что у Есиля некоторое количество игроков не принимает участие из-за гриппа и высокой температуры. И вновь подарок. Вновь подача в аут. 14-19, разница плюс 5, плюс 6 примерно та же, что и была на момент второго технического. И опять нет подач. На сей раз Алтай уступает право подавать. Есиль уступает право подавать Алтаю. Собственно, и очко тоже вдобавок. Асет Базаркулов. Ну, я надеюсь, что Асет не ошибется. Несильная подача. И опять в блок. Опять в блок. На сей раз Игорь Антонюк атаковал. Но его выкупили, что называется. Вдвоем. Момент его старта, прыжка. Посмотрели, затем выпрыгнули и уже оказались выше. При обороне. Ну вот и Асет ошибся. Когда идет чуть более сложная подача, то есть с подбросом, с прыжком, с попыткой покрутить или послать под заднюю линию, тут же идет ошибка. Если обычная, так называемая простая подача, она проходит. 22-15. Очень близок Алтай к выигрышу первой партии. Три очка осталось набрать. Аут. 23-15. А здесь, да, здесь коварно мяч едва не угодил в сетку, затем все-таки его добили волейболист Есиля. Нужно доводить. Прекрасный выстрел и в блок, и в аут. В итоге первый сетбол 24-16. Да, очень вовремя, конечно, Анатолий Поняшин берет тайм-аут. Ну, потому что, может быть, больше и не будет возможности в первом сете. Что нужно сделать? Настроиться и сыграть без своих глупых ошибок. Ну, нельзя ни подачу не подавать. Вы ничего, кроме Сергея, подачи не выиграли, понимаете? Ну, выиграете, тогда другое. Ну, подержите тогда, пусть они ошибаются. Зачем самим ошибаться? Давайте, постарайтесь. Ну что, у нас решающий момент. Первые партии. 24-16, если сейчас Алтай выигрывает розыгрыш, то, соответственно, уходит на небольшой отдых. Уходит все-таки лидером, да, это эйс. Это подача на вылет. Причем все абсолютно игроки Есили были уверены, что мяч летит в аут. Но он получился крученным. Здорово исполнили
плюхнулся. И 16-25 первая партия. Алтай набирает первое очко. Ну и счет 3-0, мне кажется, замаячил, да, где-то там на горизонте. Естерінгі сала кетеміз, бүгін Алматы волейбол клубы турнирге сесінегі бірінші орынға шыққан. Оңтүстік астаналықтар естерінгі сала кетеміз, Атырауды 1-3 есебімен тізе бүктіріп, тиісінше 45 ұпаймен көш басына шыққан болса, алғашқы екі ойын күнінен кейін Алтайдың еншісінде 43 ұпай бар екендігін сіздер жақсы білесіздер. Тиісінше бүгін өскемендіктер жеңіске жететін болса, ал өскемендіктердің жеңіске жету мүмкіндігі бірінші партияны сараптап көретін болса жоғарылау, Есілмен салыстырғанда, онда өскемендік команда 3-ші ойын күнінің қорытындысы бойынша турнир кестесіндегі 1-ші орынға қайта оралмақ. Бір сөз айтқанда, сондай бір керемет тартыс ары қарай өз жалғасын табады деген сөз. Егер сіздер түрлі себептермен бүгінгі ойын күніндегі біздің басқа трансляцияларымызды көре алмаған болсаңыздар, айта кетейін, міне 1-ші партияның 1-ші сеттің статистикалық мәліметі, шабуыл есеп Алтайдың пайдасы 11-6. Өскемендіктер 4 мәрте тамаша тасқалы қоя білген екен. Сондай-ақ екі ес атап айтар болсақ, бұл кездесудегі 1-ші сеттің соңғы ұпайын өскемендіктер ес арқылы алған. Сондықтан да бұл тұрғыда әрине жергілікті команданың басымдыққа ие болуы ешкімді таң қалдырмайды. Игорь Никольченконың командасы осы чемпионаттағы ең жас ұжымдардың бірі болып есептеледі. Командадағы волейболшылар орта жас шамамен 25-26-ны құраған. Сондықтан да бұл команданың баскетболшыларына әрине волейболшыларына кешірім сұраймын, құрметті көрермендер. Бұл команданың волейболшыларына әлі де болса өз қарқындарын арттырып, тамаша көрсеткішке қол жеткізуге мүмкіндік жоғары. Жергілікті жас, сондай-ақ кәрі, еңбектеген бала, еңкейген кәрі, студент пен қарапайым қызметкер, ана мен сәби, өсен айтқанда күллі Өскемен, күллі Шығыс Қазақстан облысының орталығының тұрғындары, ұлттық лиганың жергілікті командаға қатысқан кездесуіне арнайы келіп, Никольченконың командасымен жалпы бір-бірлеріне қолдау көрсетіп, демеу көрсетіп, Өскеменде керемет спорт мерекесін ұйымдастыруда. Қашан алып қарағанда да қазір Өскемен осы 2016 жылдағы отандық спорттың орталығы деп айтуға құқылымыз. Мысалға жуырда ғана осы қалада олимпиада чемпионы Ольга Рыпакованың атындағы спорттық кешенде жеңіл атлетикадан жабық кешенде Қазақстан чемпионаты өтті. Бұл туралы алдағы уақытта Қазспорт телеарнасы сіздерге арнайы жоба сұнбақ, міндетті түрде көріңіздер. Жеңіл атлеттеріміздің алда келе жатқан олимпиада ойындарына дайындығы туралы сіздердің білерлеріңіз көп болатындығына біз күмәнданбаймыз. Сонымен екінші партия басталып кетті және салған жерде біз есілдіктердің ұпайға ие болғанына куә болып отырмыз. Ары қарай да допты ойынға қосатын есіл командасы Игорь Трифонов сіздердің назарларыңызда. Игорь допты ойынға қосты. Өскемендіктер қарша ұйымдастыру кезінде өздерінің керемет жылдамдығын көрсете білді. Бұзол көзге түскен әрине ұлттық дәрежедегі біздің ұлттық командамызға кандидат ойыншыларың бірі Дамир Акимов. Міне сіздердің назарларыңызда. Ал петропавлдықтардың бірнеше ойыншысы атап айтар болсақ, ұлттық командамыз ойыншысы Сергей Костев бүгін осы денсаулық жағдайына байланысты матчқа қатыса алмауы ықтимал деген сөз бар. Расында да біз Сергейді қазірше ойыннан көре қойған жоқпыз. Міне Акимов. Өте жақсы шабуыл болды. Василий Топчи өз командаластарының еңбегін зая кетірген жоқ. Бір қарағанда топты петропавлдықтар
сәтті тосқан секілді көрінген, бірақ та топчи екінші қайтар ұйымдастырған шабуыл кезінде керемет жылдамдықпен топты қарсыластың ойын алаңына дәл түсіріп, не командасына есепте басымдықты алып келген. Дегенмен петропавлдықтар бұл жолы оңайшылықпен берілер емес. Мысалға, бірінші партия барысында бұл команданың бас бапкері өкінішпен атап өткендей, Паняшин атап өткендей, бірнеше эпизодтарда өз қателіктерінің арқасында қарсыласына басымдық беріп қойған еді. Ал бұл жолы шығыс қазақстандықтарға петропавлдық командадан басымдықты алу қиынға соғатын секілді. Дегенмен әлі де болса қателік көбірек. Петропавлдық команда ойыншыларында Алакимов өз командасын тағы да бір шабуыл бастамақ. Дамир өз командасына осы кездесудің екінші партиясындағы екі ұпайды алып келді. Және шабуылдар жалғастыра бермек. 15 номердегі негізгі міндеті қарсыласың шабуылына бірінші болып тосқауыл қою саналатын волейболшы. Және бұл волейболшының топты ойынға тағы да сәтті қосқан көріп отырмыз. Және петропавлдықтарға қазірше шығыс қазақстандықтардың блогын бұзып өтудің еш мүмкіндігі туар емес. Әкімов жол блок аут болды ма? Жоқ. Бұл жерде ұпай петропавлдықтарға берілмек. Әрине тосқауыл қоюға тырысты өскемендік команда. Сынан кейін іле ұйымдастырған қарсы шабуыл кездерінде өздері де тосқауылдан асыра ұруға тырысқан, бірақ та осы тосқауылдан асыра ұру әрекеті аса сәтті болмаған секілді. Аут. Бұл жерде аут болғандығына тіпті петропавлдықтар да таласа қойған жоқ. Есеп 6-3, алда Алтай. Өскемендік команда ойындар қарай жалғастыра бермек. Енді бұл өте жақсы шабуыл болды. Өскемендіктерде бұл жолы Игорь Шеферге тосқауыл қоя алмайтындығын түсінді. Тиісінше өскемендіктер бұл жолы да қарсыластарына есе жіберіп қойды. Ал есеп 5-6. Үшінші доп. Әлде болса ойынды жалғастыруға мүмкіндік бар. Топты ең басты сақтап қалуға үлгерді. Есілдік волейболшылар. Демек, бұл тартыста аса қызықты болады деген сөз. Расында да солай. Дегенмен, алтайлық жігіттер табандырақ шықты. Бұл талас кезінде арқарай ойынды жергілікті команданың 70 номердегі ойыншысы Василий Донец жалғастырмақ. Бұл жолы Тор. Тордың серпілген доп. Және кезекті тосқауыл. Және петропавлдықтар есеп айырмасын тағы бір допқа дейін қысқарта алып отыр. Сіздердің назарларыңызда Александр Сүлейманов. Сүлейманов негізгі құрамға көп үлгі бермейтін жігіт, бірақ та командада бірнеше ойыншының тұмауратып қалуына байланысты бүгін осы Сүлейманов секілді жас баскетболшыларға үміт артуға тура келеді. Александр жасы бар болғаны 19-да ғана, естеріңізге сала кетеміз. Дегенмен бұл ойыншының табандылығына қарамастан Алтай бұл партияның да алғашқы техникалық таймаутына көшбасшы есебінде аттанды. Енді біз бапкерлердің өз шәкірттеріне қандай нұсқау беретіндігіне құлақ түрейік. Жас волейболшы Сүлейманов. Ары қарай ойын жалғасады. Продолжаем смотреть
второй сет заключительного поединка этого дня. Напомню, что сегодня состоялись поединки Атырау Алматы, ТНК Газпром играл с Таразом. Один-три-три-один, соответственно. Такие результаты. И что касается сегодняшнего поединка, нынешнего, который мы наблюдаем, то здесь Алтай продолжает лидировать. Как сейчас самоотверженно действовал Тупчий. Ну а здесь уже не догнать, конечно. Так вот, Алтай продолжает лидировать, но при этом Есиль как может навязывает свое сопротивление. И здесь Анатолий Поняшин раз за разом находит нужные слова, дает правильные советы, чтобы команда его заиграла в чуть более результативный и безошибочный волейбол, потому что только такая игра может понести результат. Напомню еще, что Динамо Кызыгурт в первом матче игрового дня проиграла 0-3 Павлодару, а затем два поединка с похожим счетом 1-3 закончились. Алматы выиграл у Атырау, и ТНК Газпром добыл первую победу в туре, выиграв у Тараза тем же счетом 3-1. 8-10. Не удается намного оторваться волейболистам Алтая. Трифонов подает в аут. Вновь ошибки на подаче. Одиннадцать восемь. Хорошая подача, сильная. Несмотря на то, что мяч задел трос, он все-таки отправился на сторону соперников. И здесь довели удара, довели дело до удара в итоге волейболиста Алтая. Дамир Акымов очень мощно выстрелил. Зинько на подачу. Работает блок. И вновь работает, но на сей раз мяч отправляется в аут. При всем желании, конечно, не успевал к этому мячу Мирлан Бадашев, который выступает под номером один. Два либера у Алтая — это Ерка Нурмакашев и Мирлан Бадашев. Ну и Бадашев в этом туре очень хорошее впечатление оставляет. Когда нужно подстраховать, когда нужно активно принимать мячи, он тут как тут и очень здорово страхует партнеров. Отличный блок. На сей раз Сергей Шавинский в одиночку справился с ударом. Разница плюс 3 сохранилась. Только я сказал об этом, как она выросла. Плюс 4, 14, 10. Вновь Асет Базаркулов принимает поздравления. Напомним, что рост Асета Базаркулова 201 сантиметр, выше его только Дамир Акимов в команде. И высота нападения у Асета 360 сантиметров. Пожалуйста, еще раз во всей красе. Второй номер Алтая. Важное очко приносит. Отрывается потихоньку Алтай. Вот сколько раз мы уже замечали по ходу наших трансляций, что отрезок
который предшествует второму техническому тайм-ауту, очень важен. Ну и, наверное, некоторые минуты после него, потому что тогда закладывается базис. И если одна команда начинает отрываться после первого технического, то с большой долей вероятности можно утверждать, что она в итоге отпразднует викторию. Так случалось и в предыдущем поединке. Так частенько происходит. Вот и сейчас Алтай потихоньку оторвался от соперников, обеспечил себе, ну, если хотите, подушку безопасности, да, чтобы избежать нервной концовки. И 16-11 с разницей плюс 5 коллектив из Усть-Каменогорска. Номинальные гости, а по делу хозяева, продолжают лидировать. Как? Вот смотри, ты здесь шаг сделал и сюда снес руки. Он у тебя как шел, так и бил. А у тебя должны руки закрывать, ты должен направлять площадку, руки, понимаешь, направь ее. И все, нормально. Есель волейбол клубным пасовки Анатолий Поняшин. Қандай қиын жағдайда да өз шәкірттеріне әсіресе көпшілік алдында қатты жекіп жерден алып жерге салмайды. Негізінде жекелеген бапкерлер әдетте өзінің ойын үрікпейтіндігін білесіздер, бірақ та Поняшин мүлдем басқа менталитеттегі бапкерлердің санатынан болса керек. Және әрбір осындай үзілістен кейін бапкердің берген нұсқау ойыншыларға қайрат күш қосып, есіл ойыншылары серпіліп ойнауда. Дегенмен күштінің аты күшті, алдарықтарын бұл кездесудің фаворит екендігіне ешкім таласпас. Дегенмен есіл волейболшылары өскемендіктерге лайықты қарсыз екендіктеріне көзіміз жеткізді. Дегенмен бұл кездесуде расын айту керек, Алтайдың волейболшыларының шешім қабылдау кезіндегі тапқырлығы, табандылығы және қайсарлығы және өздеріне деген сенімділігі, бұл да спорттың өте маңызды фактор. Осы жекпе-жек спорт кешеніне жиналған жергілікті жанкүйерлердің мерейін үстем етуде. Есеп 17-12. Өскемендік команда алда келе жатыр және назарларыңызда жергілікті команданың таңдаулы ойыншыларының бірі Базар Құлов. Әсеттің екінші мәрте допты ойынға қосқан сәті. Және бұл өте жақсы шабуыл. Өзің керемет дәлдігімен көзге түскен Василий Тупчи. Василий сол қолымен өте жақсы қадап ұрды. Негізінде жекелеген командалық спорт түрлерінде, әсіресе ватерполда, солақай волейболшылардың су добында, ал осы волейболда сол ақай қолды ойыншылардың жалпы бәсі жоғары болып есептеледі. Мысалға бүгінгі кездесу барысында біз Тупчидің Алтайдың сапында қалатын орны ерекше екендігіне көзіміз жеткізіп отырмыз. Біз есіл волейбол клубының ойыншыларын сәл мақтап, артығырақ мақтап жіберген секілдіміз, мүлдем қолдары жүрер емес. Бұл жігіттердің мұны түсінген бас бапкер үзіліс алып, өз жігіттеріне азкем, өз командасына азкем серпілуге мүмкіндік сыйлап отыр. Базар Құлов допты ары қарай ойынға қоспақ. Не, 18-12. Аут. Өскемендіктер төрешінің бұл шешімімен келісетін секілді. Есеп 13-18. Тимур Шайхудинов топтың шу бағытын өте дұрыс бағалай білген екен. Есеп 19-13. Дегенмен есілдіктерде бұл жола допты ойынға қосу кезінде сондай бір керемет дәлдік таныталмады. Ары қарай өскемендік команда Алтай волейболшыларының арасында либераның да атқаратын міндеті өте керемет. Ылғи да тосқауышылардың артында жүрет. Бұл жолы да Петропавлдық волейболшылар
шабуылды сәтті аяқтай білді. Есеп 14-19. Топты ойынға қосатын Игорь Трифонов. Әкімов бұл жолыда өз қарсыластарына басым түсе алған жоқ. Енді алда техникалық үзіліс болмайды. Егер Николченко өз командасы жеңіліп қалмасын десе, мүмкін үзіліс алатын шығар дегенмен. Біз Алтай волейбол клубы жетекшілердің қазірше жағдайға алаңдап отырғанын мүлдем байқаған жоқпыз. Алтай 20-да 15 есебімен алда. Ал ендігі шабуылды жалғастыратын Алтай волейбол клубының ойыншысы Юрий Зинько. Есеп 21-15. Қатарынан екінші партияда да алтайлықтардың жеңіске жету мүмкіндігі өте жоғары. Және Петропавлдық клубтың сапында волейболшылар алмастырылуда. Алексей Теренин өзінің орнын матч қатарынан қосылған әріптесіне босатты. Және бұл әріптесінің кім екендігін қазір біз айқындауға тырысамыз. Қазір бізде аз кем үзіліс. Ругаться не надо. Не надо. Разберемся. Есть доля правды в этом. Да ты здесь основной покажи, расставь как сейчас сыграем. Ребята за тобой подставят. Давайте, разберитесь вы. Расында-да. Есілдіктер күштінің аты қаншалықта күшті дегенмен, бірінші кезекте сәтсіздіктердің себебін өздерінен іздеу керек. Ал өскемендіктер шын мәнінде де осы ұлттық біріншіліктегі үздік ұжымдардың бірі. Сондықтан да бұл команда қарсылас сәл босаңса болды, өзінде бар мүмкіндікті құр жібермейді. Сондықтан да есілге меніңше сақ болуға жетті. Мысалға дәл осы эпизод кезінде алтайлықтар өздерінің шешім қабылдай білу кезіндегі табандылығын көрсете білген. Бірақ та допқа бірінші болып қол жеткізу кезінде Алтай волейболшыларының бірі торға қолымен тиіп кеткен екен. Ал өздеріңізге белгілі, бұл әдемі спорт түрінде тыйым салынған әрекеттердің бірі осы торға қол тигізу. Сондықтан да өскемендіктер топты есілге қайтарып береді. Және өте тамаша тосқал. Шамасы екінші партияда алғаш рет біз петропавлдық волейболшылардың блокты сәтті қойғанына куә болып отырмыз. Бұған дейін бірде бір мәрте қорғанушы жақ бұл тұрғыда өздерінің тиімділігіне көзіміз жеткізбеген еді. Және өте жас спортшы Александр Сүлейманов бар болған 19 жаста ғана Сүлейманов. Дегенмен Тупчидің бүгінгі сол қолмен ұрған доптарын тосу петропавлдық жігіттерге мүмкін болар емес. Қазір қайталап айтамын, осы қолмен ойналатын командалық спорт түрлерінде, мысалға ватерполда, сондай волейболда солақай спортшылардың негізінде бәсі жоғары болып есептеледі. Мысалы Тупчи сондай өте мықты спортшылардың бірі. Дегенмен петропавлдықтарда оңайшылықпен қарсыластарына жол беруге келіспейді. Есеп 18-22. Игорь Шефер. Ал топтарға ойынға қосатын Сергей Булаев. Сергей. Өте жақсы, өте тамаша тосқау. Екінші сәтті шыққан блок. Мүмкін біз қателесерміз, бірақ та бірінші партиядағы есілдің басты проблемасы бұл осы блокты сәтсіз қоюда болады. Әсіресе өскемендіктердің сапындағы сол бьем на уровне троса, потеряй сильно, держите высоту, стык часто открывается, и мы не дорабатываем защиту. Когда собственного нападающего не страхуем, и когда нападает чужой игрок, мы тоже не выходим на место. Сконцентрируемся. Я, біздің ойымызда Алтай волейбол клубының бас бапкері Игорь Николченко арғыра жалғастырып алып кетті. Расында да өздерінің бойшаңдығының арқасында, сонда тегеуірділігінің арқасында сол Топчи, сондай ақ Базарқұлов пен Әкімов
бірнеше мәрте қарсыласын тосқауын қақырата бұзып өткеннен кейін өскемендіктер осы тұрғыдағы жұмыстарын ары қарай жалғастырмағандай әсері болған. Нәтижесінде петропавлдықтар екі мәрте тамаша блок қойып есеп айырмасын қысқартылған. Ал бұл жолы петропавлдық жігіттер өскемендіктердің бұл шабуылына тосқауыл қоя алмады. Және команда қатарында либер алмастырылған екен Еркін Нұрмұқашев ойында, ал бұл жігіт бүгін шамасы команда құрамында Костевтің орнын басқан болу керек Александр Сүлейманов. Александр әрине жас волейболшы, дегенмен қазірден ақ бұл жігіттің осындай үлкен ойындарға араласу әрине құптарлық ақыс. Өте талантты жас ойыншы, мүмкін болашақта өзінің қазіргі осы паркеттегі әріптестер секілді нағыз шеберлердің қатарына қосылатын шығар. Ал топшы енді қорғаныста меніңше сақ қимылдауға тырысады. Бұл доп әрине ойын аймағына түсті. Есеп 24-20. Бұл кездесудегі Алтайдың екінші партияда қатарына жеңіске жету мүмкіндігі айтарлықтай жоғарылай түсті. Ал допты ойынға қосатын Василий Данец. Данец әсіресе өз командасындағы бірнеше ойыншы сәтсіз шабуылдағаннан кейін тізгінді өз қолына алған, және осы волейболсыз сөз жоқ екінші партиядағы өскемендік команданың ең пайдалы волейболшысы деген атқа лайық. Есеп 2-0, 25-16, 25-20. Біз аз ғана үзілістен кейін үшінші партияны тамашалайтын боламыз. Но лично для меня вот по ходу концовки второго сета был главный вопрос, сможет ли Есиль взять партию. То есть не только дело касалось второго сета, вообще сможет ли взять партию в поединке. Я думаю, что это главная интрига сегодняшнего матча. Ну и, судя по всему, не возьмет, потому что очень велик соблазн Алтая доиграть поскорее и уже отправиться отдыхать. Еще раз я напомню, что заключительные игры у нас завтра. Все в прямом эфире телеканала «Каспорт». Не пропустите. Завтра с 9 утра мы в эфире. И, соответственно, у Алтая очень важным моментом был тот тайм-аут, который взял Игорь Никольченко, когда 18 очко заработал Есиль. Соответственно, он сказал, как нужно бить, на каком уровне бить. И показал, что он спокоен. Действительно, без нервов, без каких-то упреков. Просто посоветовал, что делать. И в итоге это все принесло плоды. И такой удобный счет 25-20 в пользу Алтая во второй партии. Хотя, справедливости ради, стоит отметить, что Есиль очень неплохо провел концовку. На ваших экранах статистика. Алтай в сухую выиграл по эйсам, но Есиль здорово прибавил на блоке, как уже отмечал мой коллега. Пошли слова тренера Анатолия Поняшина на пользу, и петропавловцы действительно прибавили в обороне. Правда, еще бы прибавить в атаке, тогда третья партия будет еще интересней. Прозвучала сирена, сейчас появятся волейболисты на площадке, и, соответственно, мы начнем смотреть третий и, возможно, последний сет сегодняшнего поединка. Дамир Акимов разминается для высоких прыжков. Какая-то заминка. Там, по-моему, напутали с составом, точнее, с расстановкой на третий сет. Ну вот сейчас разобрались. У Есиля Тимур Шайхутдинов, либера под номером 5, появился на площадке.
Ждем подачи Петропавловского клуба. Атака волной. И в итоге все-таки сумели волейболисты Исиля перебросить мяч на сторону соперника, чтобы пропустить очень мощный выстрел. Опять в блок. И снова срабатывает защита Алтая. Мяч в игре, продолжать. Идет волна. Волна завершилась ударом. Сброс. Доводка. И в итоге все-таки у Игоря Трифонова с третьей попытки получилось пробить защиту. Вот, пожалуйста, третий. Удар самый мощный, самый точный. И не в блок. Поэтому 1-1. Четвертый номер приносит важное очко в начале. От блока в аут. 2-1. Тупчи пробивал в этой ситуации. И чуть он опередил блокирующих. Ну, просто сейчас выше всяких похвал действовал Василий Донец. Сначала поучаствовал в тройном блоке, а затем уже самостоятельно перевисел молодого Александра Сулейманова. Ну, чувствует вот опытный Донец, что перед ним, ну, можно сказать, юный, очень юный парнишка, который только растет и прогрессирует еще. Я, жалпы, есептейтін болсақ, Донец осы соңғы төрт шабуылдың барлығында дерлік бірде-бір қателікке жол берген жоқ. Негізінде жекелеген спортшыларда, әсіресе ватерполда сондай статистика болды. Мысалы, 100% деген бұл тұрғыда Донец әрине өте керемет ойын көрсетуде. Да, хорошее замечание. Действительно, Донец сегодня демонстрирует прекрасный коэффициент полезного действия. Его команда, соответственно, ведет 2-0 по партиям и ведет 4-2 в третьем сете. Ну, а если Александр Сулейманов прибавит, еще вырастет на несколько сантиметров, все-таки возраст его такой, что позволяет надеяться, то может стать самым высоким в команде. Сейчас 197 сантиметров составляет его рост. А самый максимум – это 203 сантиметра. Игорь Шефер, 10-й номер. Не получается подача у Сулейманова. Очередной переход и отправляется подавать. По-моему, это был Зинько. Хорошо сыграли волейболисты Исиля. 4-5 таким образом. Ну, а здесь хитрость не прошла, потому что видели, как Гуменюк выпрыгивает. Одной рукой вперед он шел. Соответственно, эту скидку успели заблокировать. И мяч оказался на половине поля Алтая по 5. Очередная атака волной, но удар в аут. 6-5. Вот Есиль повел. Ну да, тем интереснее смотреть, потому что без борьбы выигрывать, наверное, может быть и легче, но при этом в борьбе выигрывать гораздо более приятно. Мяч в игре по-прежнему. Очень здорово, но на сей раз сыграла защита не на 100%. Мяч
улетает далеко-далеко в аут по 6. Как и в первом сете, у нас очень ровное, очень такое равное начало и по счету, и по игре. Прекрасная подача. Прекрасный блок. Нужно продолжать вновь доводить до удара. Опять я отмечаю действие либера Алтая Мирлана Бадашева. И во многом благодаря его приему команда сумела довести дело до еще одной атаки. Диагональ. И вновь бьют туда, где оказывается Александр Сулейманов. Как раз в первую зону и пошел мяч. А здесь, конечно, должны были доводить дело до победы в эпизоде, потому что мертвый мяч был спасен, но в итоге не сумел Тупчий ударить. Да, раздосадован, потому что здорово летел, но мяч предательски угодил в сетку по 7. И лидером уходит, между прочим, Есиль на перерыв. 8-7. ТТ, технический тайм-аут. Поэтому надо послушать, что будет говорить Никольченко в первую очередь. Мы сделали, но у нас не получилось. Потом второй раз сделали, не получилось. Давайте до конца. Сейчас тяжело, сейчас второе дыхание появится. Пойдет. Ребята, получится, давай. Ребята. Они сейчас немножко тоже падать будут. Давай, давай. Есель волейбол клубының жетекшісі Панешынды өзінің ойлы бап керек ендігіне бұған дейінде көзіміз жеткізген және бірінші кезекте Петропавлдықтар осы кезесу қожайындарының арасында сол Тупчи мен Донецке лайықты тосқал ойуға бел байлаған екен және бұл ұстаным өзін толыққанды ақтаған секілді. Қазірше Тупчи екі мәрте қателесті осы үшінші партия барысында. Дегенмен жергілікті команда сол сәтсіздіктерден лайықты сабақ шығаруда. Сондай-ақ тұтас бір команданың ойын екі ғана волейболшыға тәуелді емес екендігі белгілі ғой. Сондықтан да мысалға Тупчи шашыса, ойында Базарқұлов бар, Әсет топты ойынға қосады. Шамасы блокаут. Я блокаут. Есеп. Есілдің пайдасына 9-8. Үшінші партия өте тартысты, керемет жағдайда өтіп жатыр. Екі команда да өздерінің сондай шабуылдағы керемет әрекеттерімен көрермендерді қуанту үстінде. Есеп 9-9. Міне сол Солақай волейболшының тамаша ұрған добы. Ары қарай топты ойынға қосатын Сергей Куменюк. Есіл 10-9 есебімен алды бұл жола. Өскемендіктерінің тосқауын тым ерте қойылғанын түсінген петропавлдық волейболшы топты жай ғана осы ойыншылардың насыра тастау арқылы өз командасына кезекті ұпайды алып келді. Есеп 10-9. Бұл Қазақстанның ұлттық лигасы, ерлер арасындағы біріншілік. Есеп кеңесті қайтадан. Дегенмен доп Петропавлдық ойыншының тізесінен серпіліп кетті. Бұл жерде қызыл жарлықтарын жол болды деп есептеуге негіз бар. Ал өскемендіктер допты ойында сақтап қалар ма екен? Сақтап қана қоймай өте жақсы шабуыл ұйымдастырды. Және бұл шабуылды сәтті аяқтаған тағы да сол Тупчи. Сол қолымен өте жақсы ұрған волейболшы өз командасы ойыншыларының
бұл партия барысында алғаш рет алға шығуына себеп болды. Я сіздер қатесіге жықстыр. Иконченко. Он левая рука. Оставь ему линию, сыграю. Ты здорово сыграл в защите. Вдвоем даже сыграли. Но подбейте вверх мяч. Как он пролет пошел. Видишь? Вы же здорово его доставили. Линию ему тогда оставьте, а уже пожестче знаете, что тут нет. А так он и в линию бьет и сюда. Давай. Петропавловск команданың бас бапкері. Шынында да біз сіздермен құрмет көрермендер. Шамамен екінші партияның басында байқаған эпизодтан өзінің лайықты сабақ шығарғандығына көзіміз жеткізді Анатолий Паняшин. Расында да Алтайдың сапындағы 8-ші ойыншыға сонда бір ерекше көңіл бөлудің маңызды емес екендігін бірінші кезекте тосқауылда мүмкін болғанша екі ойыншымен ойнаудың қажеттілігін атап өтті. Енді біз петропавлықтардың бұл нұсқауды қаншалықты орындай алатындығына көзіміз жеткізейік. Сонымен есеп қайтадан теңесті 11-11. Ал допты ойынға қосатын Есілдің ойыншысы Игорь Трифонов. Доп әлі де ойында. Үшінші доп. Қарсы шабуыл жоқ. Бұл жерде өскемендік шабуылшылар бір-бірін түсінген жоқ. Петропавловтарға екінші рет шабуылды өз бағын сынауға тамаша мүмкіндік бар. Доп әлі де ойында. Ең бастысы кім бірінші болып қимылдар екен. Бірінші болып қимылдаған Әкімов және Дәмір өз командасына бұл партиядағы 12-ші ұпайды алып келді. Және Дәмірдің өзі де топты ойынға қоспақ. Александр Сүлейманов өзінің тәжірибелі әріптестерін менше серпілтіп дем беруге тырысуда. Сергей Шавинский Петропавловск команданың капитаны өзінің жас әріптесіне мұндай көрсеткен қолдау үшін алғыс білдіруді ұмытқан жоқ. Және Әкімов топты ойынға қосуға дайын. Сонымен қандай керемет шабуыл. Бұл жолы екі ойыншы тосқалмай ойға тырысқанымен топчидың биік секіруі Алтайға лайықты нәтижені алып келді. Тағы қайталап көрейік. Бұл жерде екі ойыншының шабуылды сыртта ақтайтын мүмкіндігі болған. Себебі петропавлықтардың тосқауылы кешігіп қалды. Және осы бір шабуылдағы керемет жойқын күш петропавлдықтардың салын суға кетірді деп айта алмаймыз. Дегенмен Сергей Имбулаевқа ұқтырақ ойнаған дұрыс болар ма еді? Дамир Әкімов өз командасына кезекті ұпайда алып келуге тырысып көреді. Бұл жолы Әсет Базарқұловтың допты жай ғана қарсыластың ойын аймағына таса салуға деген ниеті сәтсіз болды. Және Базарқұлов әрине өзінің әріптестеріне кешірім сұрауға тиіс мұнда жағдай үшін. Сүлейманов. Бұл жолы ойынға кездесу барысында қосылған Сүлейманов Донецтің ұрған добын тосалған жоқ. Қазірше Паняшынның екі тосқауылшымен ойнау ниеті өз жемісін берер емес. Ал Донецпен топчидың жұбы қос қанаттан есілдіктерді тығырыққа тіреуде. Дегенмен украиналық волейболшының қателесуі петропавлықтарға кезекті ұпайды алып келді. Имбулаев. Сергей допты ойынға қосуға дайындалуда. Да.
Өте керемет. Екі ойыншы тосқа ұғырғанмен бәрі-бір Алтайдың шабуылы жарады. Сонымен бұл кездесудегі үшінші партиядағы екінші техникалық тайм-аут Алтай 16-да 13 есебімен алды. Все четко шло. И на блоке, ребята, ну перенесите руки и поддержите. Болтаю все руки, через руки у нас проходит мяч, понимаете? Проходит такие места, где защиты нет. Блоком мы это место закрываем. Поэтому попозднее поддержать руки, постарайтесь, давайте. И подальше. Ну что, у Анатолия Поняшина, понятно. Пожелание. Следующий прием, блок и более надежная игра. Игорь Никольченко говорил, что начнут заканчиваться силы у волейболистов Есиля. Похоже, что это и происходит. Немало ошибок сегодня у Александра Сулейманова, но критиковать ни в коем случае мы его не будем, потому что у парня во взрослом волейболе стартовые шаги, мяч коснулся покрытия, соответственно, его не сумели оставить в игре. Шефер на подаче. Очередная ошибка. 18-14. Асет Базаркулов подает. Нет. Подача была не сильной, как ожидали волейболисты Есиля, но при этом сумели они сыграть по ситуации. Таким образом, 15-18, разница все та же, в 3 балла сохраняется. Но слишком много ошибок. И при исполнении подачи у Есиля, и при исполнении атакующих ударов, вот как сейчас видели, да, не сумели вновь пробить блок. Сергей Гуменёк подает. Очень здорово дошла подача, и шестой зоны атаковали. Нет, здесь поздно прыгнул Тимур Шайхутдинов, который играет либеро. Похожая ситуация была на той стороне площадки. Два розыгрыша назад. 20-15. Ну а здесь проходит наконец-то удар и блок-аут. 16-20. Недоволен Мирлан Бадашев тем, что не сумел он среагировать на рикошет. Действительно, сегодня Мирлан Бадашев в очередной раз демонстрирует, что один из лучших либеро он в чемпионате. 17-20. Вновь сократили до 3 очков разницу волейболисты Петропавловского клуба. Продолжает Игорь Антонюк исполнять подачу. И удар. Теперь ответ Есиля. По-моему, в площадку, да? Да. Арман Калиев фиксирует, что блокирующий довели, точнее, так поставили руки. Еще раз смотрим. Что мяч все-таки
там даже не пол мяча было, наверное, больше в площадку. 21-17. Развязка третьей партии. Мощнейшая подача. Касание сетки. Зафиксировано. Четко Арманом Калиевым. Пошел вроде бы спорить капитан усть-каменогорской команды. Но, кстати, на следующей неделе, в понедельник, день рождения. Я думаю, если Алтай завершит на мажорной ноте, то вся команда с удовольствием отпразднует очередной день рождения капитана. Если в ранге лидера закончат. Так что есть за что бороться. 22-18. Мощный удар. Мяч в игре. Продолжать нужно, просто перебрасывать. Нет, здесь уже было. Было касание площадки. В этой ситуации, как ни старался Юрий Зинько спасти этот тяжелый мяч, ему не удалось. Вот, пожалуйста. В рапиде посмотрели мы этот повтор. 19-22. И вновь на подаче Сулейманов. -19. Мяч угодил в потолок, и это автоматически означает аут. Видимо, последний тайм-аут от Анатолия Поняшина. В надежде сбить настрой Алтай. Просто отходишь, у тебя это по технике там должно быть. А если крутишь, то обязательно будешь. Нет, скрутки. Перемещи. Ну что, Алтай в двух мячах от выигрыша поединка. Есиль пытается зацепиться за сет престижа. Тупчи вновь выстреливает очень мощно, исполняя подачу. Так, скидка. И удар. Первый матчбол. Зарабатывает Алтай первый матчбол. Чуть больше, чем за час игрового времени, могут они заработать очень важные 3 балла в свою копилку и довести общую сумму до 46. Нет, первый матч был отыгран. Тупчи, по-моему, хотел поставить красивую такую точку, да, эйсом завершить. Это всегда почетно. Но вот перестарался. Замена в составе. Есиля Антонюк вышел вместо Теренина. Ну вот и все. 25-20. Алтай выигрывает третью партию. И со счетом 3-0 выигрывает заключительный поединок сегодняшнего игрового дня. С чем мы болельщиков усть-каменогорского клуба и поздравляем. Сонымен, бұл кездесуде, үшінші ойын күнінің соңғы кездесуінде Әсет Базарқұлов пен оның әріптестері. Үш сет қорытындысы бойынша 25-16, 25-20 және 25-20 есебімен жеңіске жетіп, турнир кестесіндегі бірінші орынға қайта оралды. Және Алматы волейбол клубы мен Алтай волейбол клубтарының арасындағы талас ары қарай жалғасын таба бермек. Өте қызықты кездесу өтті. Ертеңгі ойындарға тоқталар болсақ, ертең Қазспорт телеарнасы осы ұлттық лиганың
осы турындағы соңғы ойын күнінің кезесулерінің барлығын тікелей эфирде көрсетпек. Атап айтар болсақ, алдымен Динамо Қазығұрт пен Тараз, сондай оңтүстіктік дерби. Содан кейін Есіл мен Алматы, ТНК Қазхром мен Павлодар және Атырау мен Алтай волейбол клубтарының арасындағы кездесумен бұл турдың ойындарда аяқталмақ. Қазірше көш басында Алматы мен Алтай. Дәлір айтатын болсақ, өскемендіктер осы жеңісінен кейін турнир кестесіндегі бірінші орынға қайта оралды. Демек, талас одан ары қарай қыза түседі деген сөз. Ұлттық біріншіліктің осындай деңгейде өтуі әрине бізге де қызықты. Қазақстан волейболының жанкүйерлеріне және жігіттерге тек алға демекпіз. Ал бүгінгі кездесуге қысқаша қорытындысы жасай кететін болсақ, әрине петропавлдықтардың табандылығына жоғары баға беруге болады. Дегенмен Алтай сөз жоқ, бұл кездесуде ғана емес, жалпы осы біріншіліктегі фавориттердің бірі екендігін әрине мойындау қажет. Сонымен, құрметті көрермендер, бұл репортаждың аяқталатын сәті жақындап келе жатыр. Біз қазір осы матчтың қатысушыларының бірімен сұхбаттасамыз. Это была последняя игра на сегодня. Как вы сами все видели, Алтай со счетом 3-0 победил североказахстанский Есиль СК. Сейчас свой краткий комментарий по игре нам даст главный тренер местной команды Игорь Никольченко, Игорь Михайлович. Ну, вы сами сказали, что не совсем довольны игрой своих ребят, хотя и победили с хорошим счетом. Я доволен очень результатом. Нам тяжело играть, мы играем одним составом, поэтому у нас бывают перепады в игре. Сегодня был такой перепад, но по объективным причинам мы сыграли ниже своих возможностей, но мы победили. И где-то, если бы, я думаю, что грипп не подкосил команду Петропавловска, она в оптимальном составе было бы три дополнительных игрока, сегодня была бы очень тяжелая игра. Ну, еще специалисты называют вашу команду одной из самых слаженных, и сразу четверо ваших игроков хорошо играют на подаче. Это разрушает комбинации соперника. Что об этом скажете? Мы тренируем подачу, как все остальные команды. И мы находимся в своем зале, и у нас первый и во второй день полетела эта силовая подача. Это, в принципе, тенденция мирового волейбола, любого уровня силовая подача и быстрая игра нападения, если противник подает, и есть у нас прием. То есть разрушить игру за счет подачи тазы. Спасибо за интервью. Ну а мы с вами прощаемся. Увидимся завтра в 8.50 по времени Астаны в эфире телеканала «КАСПОРТ».